12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде ұлттық өнердің насихатшысы Ұлы Дала мұрасы. Кез келген халықтың өз әні, өз музыкасы бар. Көбіне бұл әндер ұлттық аспаппен орындалады. Заман қанша құбылса да өз қалпын жоғалтпай, таза күйін сақтап тұрған әндер қазақта да бар. Сіз бен біз ол әндердің орындаушысын дәстүрлі әнші деп білеміз. Бүгінгі әңгімеміз осы өнер жайында болмақ, ал студиямыздың қонағы дәстүрлі әнші Сымбат Жомартова. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы дәстүрлі ән өнері синкретті өнер. Мұнда адамның вокалдық қабілеттері де домбырада ойнау шеберлігі де ескеріледі. Осындай күрделі өнерді таңдауыңызға не себеп болды? Жалпы мен өзім кішкентай кезімде, яғни мектеп қабырғасында жүргенімде, менің осы номер 3-ші балалар музыка мектебіне анам алып барған болатын. Яғни ең алдымен осы жолға түсуіме себепкер ол ең бірінші Алла, екінші осы анам болатын. Түсінікті. Күй өнерінде шәкірттерге үйрететін алғашқы жеңіл күйлер болады. Ол күйлер әліппе секілді болып, балаларға жеңіл болу үшін тез үйретіледі, қысқа күйлер болады. Дәстүрлі ән өнерінде балаларға алғашында қандай әндер үйретіледі? Дәстүрлі әннің әліппесі деп қай әнді айта аламыз? Жалпы мен өзім осы музыкалық мектепке барғанда, өзім 5-ші сынып оқығанда сол балалар музыка мектебіне барған болатынмын. Ол жақта Қасымов Жаслан деген ұстаздан білім алдым 5 жыл. Сол кезде мен ең бірінші осы халығаны Еркемай деген әнді барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Сол әнді үйренген болатынмын. Еркемай, Гүлсің-ау деген сияқты көптеген әндер бар. Менің ойымша осы дәстүрлі әннің жалпы әліппесі деп осы Еркемай әні деп ойлаймын. Осы өнерге келуіме анам себепші болды деп айтып қалдыңыз. Енді ұстаз мәселесі де бар ғой. Не дегенмен кез келген дәстүрлі әнші біздің заманымызда ұстаздың алдынан өтеді. Ұстазыңыз кім? Ұстаздарыңыз кім деп айтқаным дұрыс болар. Жаңа айтып кеткендей, осы мектепте мен Қасымов Жаслан деген ұстаздан білім алдым 5 жыл. Сосын қазір енді 2020 жылы мен Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжіне оқуға түстім, дәстүрлі ән салу бөліміне. Ол жақта енді қазіргі таңда менің оқып жатқан ұстазым сол Қасымов Жаслан деген ағайда оқып жатырмын. Түсінікті. Біз пианино сабақтарын көріп жүрміз. Оқушыларды, студенттерді жекелей алып, жеке өзін үйретеді. Осы дәстүрлі ән сабақтары қалай өтеді? Осы жайлы айтып беріңізші. Сіздер топ болып үйренесіздер ме, әлде сіздерді де жеке-жеке үйрете ме? Әрине бізді де жеке-жеке үйретеді. Себебі біздің осы мамандығымыз осы болғандықтан, осы дәстүрлі әнші болам деп келгендіктен, яғни әр студентпен біздің ұстаздарымыз жеке отырып, жаңадай әндерді үйретеді. Осы уақытқа дейін сізге ұстаздарыңыз қанша ән үйретті, қорыңызда қанша ән бар деп айта аласыз? Қорымда 90-100 ән баршылық. Түсінікті. Өзіңіз жайлы мәліметтер іздеп көрдік. Сіз тек қана дәстүрлі әнші емес, әрі термеші екенсіз. Айтыңызшы, осы дәстүрлі әнге барған адамға басқа өнерлер оңай игеріле ме? Сіз дәстүрлік пен термешілікті қалай қатар алып жүрсіз? Енді дәстүрлі әнде, жалпы осы дәстүр жолында жүргендіктен, мен осы дәстүрлі әндерді де, жыр термелерді де айтамын. Яғни ол осы дәстүрді насихаттау мақсатында жаңағы көптеген терме, жырдан да үзінділер айтамын. Көбінесе енді дәстүрлі ән айтамын. Түсінікті. Жыршы жырау деген тіркес бар ғой қазақта. Жыршы жырау деп бабаларымыз да айтып жатады. Біздің студиямызға жыршылар қонақ болып келген кезде жырау деген сөздің мағынасы жыршы дегенге қарағанда әлдеқайда басым, салмағы басым әлдеқайда деңгейі жоғары деп айтып жатады. Сіз әрі дәстүрлі әнші, әрі термешісіз. Сіздің ойыңызша қайсының салмағы басым, қайсысы күрделі өнер? Негізі өтіп біреуі күрделі, біреуі жаңағы не деп өтіп бөлмеймін. Әрине дәстүрде осы жолда жүргендіктен екеуін бірдей қатар алып жүрген, екеуінде де бірдей көріп жүрген дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Мына эстрада әншілеріне көп айтылатын сынның бірі фонограмма мәселесі. Олар сахнаға шығып жанды дауысты айтпайды деп көпшілік сын айтып жатады. Дәстүрлі әншілерде мұндай ақау бар ма? Фонограмма деген жалпы сіздерде бола ма? Енді біз дәстүрлі әнді жалпы өзінің ерекшелігі сол жанды дауыста осы домбырамен айтатын болғандықтан, әрине жанды дауыста ешқандай фонограммасыз өзіміздің табиғи дауысымызбен айтамыз. Түсінікті. Ендеше сол жанды дауыста бір әнге кезек берсек.
Ендеше сіздерге Ғарифолла Құрманғалиевтің әнші дауысы әнін орындап берейін. Сал мұхиттың Ғарифолла Құрманғалиевтің әндерін, олардың шығармашылығын қазаққа ортақ тұлғалар болса да, олардың шығармашылығын батыс өңіріне жатқызамыз. Сіз енді осы қазір Ақтөбе өңіріндесіз. Сіздерге кезінде ұстаздарыңыз тек қана батыс өңірінің әндерін, термелерін үйретті ме, әлде жалпы қазақтың әндер термелерін үйренесіздер ме? Осы жайлы айтып беріңізші, жалпы тек қана батыстың мектебін игергенсіз бе, әлде өзге өңірлердің де мектебін білесіз бе? Жалпы осы дәстүрлі әнде бес өңірлік мектеп бар. Олар жаңа Арқа, Жетісу, Батыс, Сыр деген сияқты осындай өңірлер бар. Мен енді қазіргі таңда осы біздің оқуымызда да Батыс мектебінің әндерін үйретеді. Өзіме де жаңа Батыс әндері, Батыс өңірінің әндері жақын болғандықтан әрине Батыс мектебінен айтамын. Бірақ та жаңа Сыр өңірінен де жыр термелерді, жаңа Арқаның әндерін де айтамын. Бірақ қазір енді батыс өңірінің әндерін өзім көп айтамын. Енді Сыр өңірінің әндерінің жалпы жырларының сарыны бөлек болатын байқаймыз. Сырға барсаң жыраумын деме деп те жатады. Осы әр өңірдің мектебінің айырмашылығы үлкен бе? Жалпы айырмашылықтары қандай? Осыны айтып беріңізші. Әрине, әр өңір, әр мектептің өзінің ерекшеленетін ерекшеліктері бар. Мысалы, бізде батыс өңірінде көбінесе тез айтылатын өлеңдер, қағыспен жүргізіп айтылатын өлеңдер. Жаңағы Сыр жақта, Арқа жақта, мысалы, көбінесе жаңағы жай екпінде айтылатын сондай сияқты ерекшеліктер бар. Қыр шектісі, Сыр шектісі деп Сыр өңірі өздерінің әншілік, жаршылық мектебінде бөліп жатады. Біздің батыс аймағының өзінің ішінде осылай әндердің, жырлардың, термелердің бөлінуі бар ма? Әлде жалпы батыс мектебі деп қана қарастырамыз ба? Жалпы тек осы батыс мектебі деп қарастырамыз негізі. Түсінікті. Жаңа дәстүрлі әншілер мен эстрада әншілерін салыстырып қалдық. Мына байқайтынымыз ешқандай дубльсіз өнер көрсететін театр актерлары фильмдерге түссе, кинофильмдерге түссе сәтті өнер көрсетіп кетеді. Оған соңғы кезде театр актерларының қатысуымен шыққан фильмдер куә. Енді сұрақ, дәстүрлі әншілеріміз эстрадаға барса көшкелесіп кете ала ма? Енді дәстүрлі әншілер жанды дауысты айтады, енді домбырамен айтатын болғандықтан олар жаңа табиғи дауыстары да өте мықты болады. Және де
менің ойымша ол дәстүрлі әншілерге жаңағыдай жанды дауысты айтатын адамдарға жаңағы эстрадный бақытта өлең айту қиынға соғады деп ойламаймын. Әрине көшке ілесіп кете алады деп ойлаймын. Өзіңіз эстрада бағытында ән айтып көрген кезіңіз бар ма? Әрине. Қандай әндерді орындайсыз эстрада бағытында? Қоржыныңызда қанша ән бар? Мен енді өзім эстрада әншісі емеспін. Сондықтан да ондай көп айтпаймын. Арасында тек жаңағы той жиындарда айтып қалатыным бар. Түсінікті, той жиындарда айтып қалатыным бар деп жатсыз. Осы кейде өнер адамдары тойға шықпау керек деген бір сөздер айтылып жатады. Той бұл халтура деп те орысшалап айтып жатады көпшілік. Өзіңіз пікіріңізді айтыңызшы, өнер адамдары тек қана сахнада өнер көрсету керек пе, әлде той жиын думандарға барудың әбестігі жоқ па? Енді жалпы кәсіби әншілер жаңағы көбінесе сахнада өлең айтқаны дұрыс әрине. Бірақ та жаңағыдай той жиын болғанда мен өзімнің үйімдегі, яғни өзімнің туыстарымның тойларында ғана жаңағыдай айтамын өлеңдерді эстрада бағытымен. Былай өзім жаңағыдай тойға шықпаймын. Тек жаңағы өзім осы дәстүрлі әнде жүргендіктен осы бағытты ғана ұстанамын. Түсінікті. Енді не дегенмен қазір әлеуметтік желілер барлық жастарда бар, барлығы әлеуметтік желіге кіреді. Байқайтынымыз той жиындарда, думандарда мына эстрадалық бағыттағы әндерге көпшілік риза болып, мәз болып билеп жатады. Анда-санда болса да той жиындарға шығам деп жатсыз, дәстүрлі әнді, ұлттық өнерді, жыр термені қазіргі көрермен қалай қабылдайды? Енді қазіргі кезде дәстүрлі ән кештері болып жатыр әрине. Енді дәстүрлі ән өзі жаңағы байсалды, сыйлы өнер болғандықтан, оған жаңағы тыңдарманы да дәстүрлі түсінетін, жалпы содан жақсы әсер алып қайту үшін барады әрине. Сондықтан да ол жаңағы дәстүрлі кештері көбінесе жаңағы эстрада кештері сияқты жеңіл ойындармен ойнатылмайды. Өзі жаңағы байсалды өнер болғандықтан. Сондықтан сол дәстүрлі әндерді жаңағы өзі түсінетін, жақсы рахаттанатын адамдар барады деп ойлаймын. Түсінікті. Дәстүрлі ән кештері, эстрада кештері секілді жеңіл-желпі өтпейді деп жатсыз. Бұл сөзіңіз бір жағынан орынды. Біз байқайтымыз эстрадалық әншілердің кештері, олардың жеке шығармашылық кештері көбіне өзге жұлдыздарды шақырумен, халықты билетумен және сол кештерде неде көп деген ұтыс ойындарын ойнатумен ерекшеленіп тұрады. Ал дәстүрлі әншілердің кеші қалай өтеді? Жалпы халықты қалай қызықтырады дәстүрлі әншілер? Дәстүрлі әнде әрине жаңа көңіл көтеретін өлеңдер де болады. Жаңа қыз бен жігіттің жаңағы ән айтысы деген сияқты. Әрине ол жерде де түсінетін адамға өте қызық болады. Түсінікті. Кәсіби әнші, оқыған әнші және оқымаған әнші деген бір түсінік қалыптасты бізде. Енді бұрынғы бабаларымыз көбіне дала мектебін оқыған деп жатамыз. Әнді өздерінің аталарынан, ауылдың шалдарынан, ақсақалдарынан үйренген деп айтып жатады. Пікіріңізді айтыңызшы, осы оқыған әнші мен оқымаған әншінің айырмашылығы тым үлкен бе, байқалып тұра ма өзі? Менің ойымша енді кәсіби әнші деп не үшін айтады, себебі жаңағы осы оқыған, нота білетін, сондай жаңағы оқығандығын білдіреді кәсібилік деген. Әрине енді жаңағы оқымаған көптеген біздің бұрынғы далаларымызда да ата бабаларымыз мысалы оқымаған және де жаңағы көптеген өздерінің әншіліктері мықты, орындау шеберліктері де мықты болған. Әрине оны жоққа шығармаймыз. Бірақ та енді қазіргі таңда оқыған дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Енді дәстүрлі ән жарыстары жайлы азма сөз қозғасақ, дәстүрлі әннің жарыстары қалай өтеді, оған қанша қатысушы қатысады, қатысушыларды қазылар қалай бағалайды, осы дәстүрлі ән жарыстарының өтуі барысы туралы айтып беріңізші. Жалпы дәстүрлі ән жарыстары жаңағы қатысушылар әрине көп болады. Қазіргі таңда енді дәстүрлі ән жырға көп көңіл бөлініп келе жатыр. Осы Ақтөбе өңірінде енді жылдан жылға жаңа қатысушылар да көбейіп жатыр, дәстүрлі әншілеріміз де көбейіп жатыр. Әрине оған бәріміз де ризамыз. Енді дәстүрлі ән жарыстары өзінің жаңа талаптары бар, өзіне сай жаңа сахналық киімі, өзін сахнада ұстауы, домбырада ойнау шеберлігі деген сияқты сондай талаптарға қарап әділ қазылары жақсы бағаларын береді өздерінің. Мынадай бір қызық сұрақ мазалап отыр. Дәстүрлі әнге қызығатындардың көбісі ер балалар ма, жоқ әлде қыз балалар ма? Енді қазіргі таңда менің ойымша осы қыз балалар көбінесе қызығатын сияқты.
Мен де осыны дәстүрлі ән жарыстарында байқадым. Дегенмен қыз балалардың кейде айту мәнері бір-бір дауыстары бір-біріне ұқсап кететін секілді көрінеді. Мырзатай Жолдасбеков деген ғалымның айтуынша, қайталау білім анасы болғанымен өнер анасы емес. Сіздер өздеріңіздің орындаушылықтарыңызды өзгеден ерекшелеу үшін қандай әдіс тәсілдер жасайсыздар? Енді мысалы бұрынғы кездері радиодан жаңа дәстүрлі әндерді көп жаңа насихаттайтын болды, көбінесе соған көп көңіл бөлінді. Енді радиодан тыңдағанда мысалы ол кездегі тыңдаушылар, жаңа тыңдармандар әрқайсын ажырата білген. Ал қазіргі кезде енді дәстүрлі ән онша көп тыңдалмай бара жатыр, радиодан да ондай көп көрсетілмейді. Сондықтан жаңа негізі көбірек насихатталса, жалпы тыңдап жүрген адамға дәстүрлі ән ол әрине ол ажыратылады әрбір жаңағы дәстүрлі әншілерді. Түсінікті. Генерал болуды армандамайтын сарбаз жоқ. Осы дәстүрлі әннің биігі қандай? Сіз осы дәстүрлі әнде қандай жетістікке жетсеміне армандайсыз? Мен ең бірінші жаңағы өзімнің жеке ән кешімді бергім келеді. Әрине ол әрбір әншінің арманы деп ойлаймын. Бұйырса енді ол дәрежеге жеткесін ол ән кешінде бере жатармыз. Осы жалпы дәстүрлі әнді насихаттап, көп деген жаңа концерттер беріп, қалаларды аралап деген сияқты сондай өзімнің мақсатым бар. Түсінікті. Байқасаңыз, бұрын ақындардың, ақын жазушыларымыздың жеке шығармашылық кештері шағын кітапханаларда, шағын орталарда өтетін еді. Кейін келе ақындар да, жыршылар да үлкен ареналарда, үлкен сахналарда кеш бере бастады. Сіз өзіңіздің алғашқы кешіңіздің қайда өткенін қалар едіңіз? Әрине әрбір әнші жаңа үлкен кең сахнада өткенін қалайды. Мен де барлығы сияқты жаңа үлкен сахнада көрермен жаңа көрермен толы залда деген сияқты солай бергім келеді өзімнің жеке кешімді. Бәрекелді, шығармашылық табыстар тілейміз сізге. Енді осы жерден сұхбатымызды сәл бөліп, тағы бір әнге кезек берсек. Ендеше қабыл алыңыздар, сіздерге Айжанай деген әнді орындап берейін, Халғаны.
Әйгілі музыкашы Бақтың үрім бұтағынан 56 музыкашы шыққан деген дерек бар. Олардың барлығы да әлемге белгілі композиторлар, музыкашылар, әншілер. Сізге бұл өнер кімнен дарыған? Жалпы, мен негізі жаңа анам алып келді деп айттым. Негізі менің анам мектеп қабырғасына жүрген кезде жаңа ансамбльмен өлең айтатын жаңа солист болған. Негізі менің әкем жақтан да, әкемнің ағалары да әнші болған, жаңа өлең айтқан. Солардан келген. Түсінікті. Анам ансамбльде ән айтқан, өлең айтқан деп жатсыз. Осы жайлы пікіріңіз айтыңызшы, кейде бір дәстүрлі әншілеріміздің ансамбльде бірге отырғанын көреміз, қандай да бір әндерді орындап. Ансамбльде ән айту қиын ба, әлде жеке ән айту қиын ба? Менің ойымша екеуі де бірдей деп ойлаймын. Себебі енді ансамбльмен айтқан кезде де түрлі аспаптар мен олардың тыңдай білу керексің, ритм деген сияқты, бәрін бірдей ұстап отыру керексің деген сияқты. Жеке орындаған кезде де әрине жеке ол өзің еркің, қалай созатын жерлерің болса, және өзің иірімдеріңді қосатын болсаң деген сияқты. Әрине екеуі де бірдей деп ойлаймын. Түсінікті. Ансамбльде енді бірнеше аспаптар бірге сүйемелденеді, дауысы бірге шығады. Сіз домбырадан басқа қандай да бір аспапты меңгергенсіз бе? Иә, мен домбырадан басқа аккордеонмен өлең айтамын. Сонымен қатар фортепианода ойнаймын, шертерде ойнаймын. Мұнша көп аспапты меңгеруіңізге, мұнша көп аспапты қалай меңгердіңіз? Қиындық болған жоқ па ешқандай? Не себеп болды оларға қызығуыңызға? Мен осы бұлтар Жеңіс Елемесов дейтін ағайда оқыған болатынмын колледжде. Сол кісі маған аккордеон ойнауды, аккордеонмен өлең айтуды, жалпы аккордеонмен дәстүрлі ән айтуды үйретті ол кісіге. Көп-көп рахмет. Енді қазіргі таңда мен сол аккордеонмен өлең айтуды әрі қарата дамытып, өзімнің ән айтуымды дамытып жатырмын. Түсінікті. Енді бірнеше аспапта ойнай білу ол орындаушының үлкен шеберлігі деп білеміз. Дегенмен әнді түсініп айту деген тағы да бір осы дәстүрлі әншіліктің бір қыры бар. Жәнібек Кәрменовтің әншіге қоятын бірінші талабы әнді түсініп айту екен. Осы қазір дәстүрлі әншілеріміз өздері орындап отқан әннің мән мағынасын, оның тарихын, оқиғасын түсініп біліп айта ма? Әрине енді дәстүрлі ән айтқанда, жыр терме айтқанда ән ол тыңдарманның жүрегіне жету керек деп айтып жатамыз. Ол жүрекке жеткізіп айта білу үшін оны сен өзіңде түсініп айту керексің. Сондықтан да әннің образын беру үшін, тыңдарманға жеткізу үшін әрине оның тарихын білу керек. Көбінесе енді көп әндердің тарихы мына сөздерінен ақ белгілі болып тұрады. Сол ең алдымен сол тарихын біліп, бізде де мысалы қазір оқу орнымызда ән алған кезде оның тарихын, оны қалай айтылуын, қай кезде жазылғанын деген сияқты соларды бірінші біліп аламыз, содан кейін барып әнді айтамыз. Түсінікті. Өзіңіз әрі дәстүрлі әншісіз, әрі термешісіз. Ендеше осы тұста бір әннің, не терменің тарихын тарқатып отырып, бізге орындап берсеңіз. Әрине, Ғарифолла Құрманғалиев дейтін біздің жазушы ақынымыз бар. Ол кісінің қазіргі енді көп деген өлеңдері қазіргі кезге дейін жетіп отыр. Соның бірі «Мақтан етем» деген әнін орындап берейін сіздерге. Бұл ән жалпы патриоттық өлең. Ғарифолла Құрманғалиев атамыз осы туған жеріне деген, туған еліне деген махаббатын білдіру үшін осы әнді шығарған болатын. Орындап берейін. Көсілген кең жазира
балқытқан, кен балқытқан туған жер. Бүгін сен омақтан етем ай. Қазақстан гүлістаным. Мұл атыңнан айналайын атамекен, арманың ұрпағы туған жер. Бүгін сен омақтан етем ай. Туған жер. Бүгін сен омақтан етем ай. Бәрі келді. Жаңа сұхбатымызда жарыстар жайлы, дәстүрлі ән жарыстары, байқаулар жайлы сөз қозғадық. Өзіңіз қазір жарыстарға қатысып жүрсіз бе, әлде ол деңгейден өтіп кеттіңіз бе? Ол деңгейден әрине өткен жоқпыз әлі. Енді қазір мен 3-ші курс студентімін. Әлі бағындыратын талай белестер бар деген сияқты. Әрине мен жарыстарға енді мектеп қабырғасына жүргеннен бастап қатысып келе жатырмын. Құдайға шүкір, барлық жарыстардан бас жүлде бірінші орын алып келе жатырмын. Енді әрине әлі талай жарыстар бар, басқа қалаларға да барамын бұйырса. Жалпы мақсаттар, жоспарлар көп. Қазір дәстүрлі әннің, жырдың, терменің мақамдарын эстрада бағытына салып, сәл жылдамдық қосып, құбылтып, өзгертіп айту белең алды. Осы жайлы пікіріңізді айтыңызшы, бұл ұлттық өнерімізді заман талабына сай ұлықтау ма, әлде ән, дәстүрлі ән ұлттық өнеріміз әу бастағы қалпында қалуы тиіс пе? Жалпы менің ойым, енді қазіргі дәстүрлі ән, жыр терме деген біздің ата-бабамыздан келе жатқан біздің асыл мұрамыз. Әрине оған жаңағыдай әркім өзгеріс енгізе беретін болса, оригинал нұсқасынан ауытқып кетеміз ғой. Сондықтан да менің ойымша жаңағыдай өзгерістерді енгізу ол үлкен қате деп ойлаймын. Түсінікті. Қазір енді жастардың бәрі әлеуметтік желілерде отырады, әлеуметтік желіде бәрінің парақшасы бар. Кейде осы ұлттық өнерімізді ұлықтайтын дәстүрлі әншілеріміз қанша тамаша орындаса да, қанша тамаша өнер адамдары болса да, солардың насихаты жетіспей жатқандай көрінеді. Осы ұлттық өнерді, дәстүрлі әнді, термені, жырды әлеуметтік желілерде насихаттап жатсыздар ма? Әрине, қазіргі кезде менде де өзімнің инста парақшама жаңа концерттен үзінді деген сияқты өзімнің ән айтқандарымды, видеоматериалдарды әрине салып отырамын. Енді қолымыздан келгенше қазіргі таңда көп насихаттап жатырмыз. Осы Ақтөбе қаласында да көптеген жаңа жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Осы дәстүрлі әнді, жыр термені көбірек насихаттау қазір қолға алынып жатыр. Түсінікті. Ендеше сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Студиямызға келіп, уақыт бөліп, сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Қадірлі көрермен, бізде қонақта болған дәстүрлі әнші, термеші Сымбат Жомартова. Ал Ұлы дала мұрасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Әніміз әуелеп, күйіміз күмбірлей берсін.